Тимирязев ауданына қарасты мына жарқын ауылы 1917 жылға дейін Кошке деген ірі байдың жері болған екен. Кошке Омбы, Троицк, Түмен, Қорған қалаларына барып сауда жасаған, Қызылжарда бірнеше дүкені болған дейді. 1928 жылы Кошкенің ұлы ірі бай ретінде қуғын сүргінге ұшырайды. Оның отбасын сол кездегі солақай саясаттың өкілдері Ақтөбе облысына жер аударады. Бай шонжарлардың малын тәркілеп, өздерін ит жеккенге айдатқан мен қазақтың кедейлері ешқандай жақсылық тапқан жоқ. Өйткені халықтың әлеуметтік жағдайы, тұрмысы төмендеп кеткен болатын. Бұның арты аштыққа әкелді. Осы жерде күштеп ұжымдастыру кезінде қазақ даласында ірі бай шонжарларды, шонжарлардың мал мүлкін тәркілеген кезде осы жерде арнайы лагер болған дейді мына аумақта. Бұл туралы сіздің ойыңызда қандай естеліктер бар? Бұл араны біздің ауыл маңайлар байғала дейді. 1927 жылы маңайдағы байларды шонжарларды әкеп осында қамаған. Қызылдар қамап, маңайына не қойған? Темірмен қоршап. Қоршап, мына жерден жер үй қаздырып, осында оларды ұстаған. Жер үй қаздырғанда әлгі балаған құсатып жер астынан қаздырған ғой. Жер астынан қаздырған, әне шұңқырлары бәрі көрініп жатыр. Міне мынау шұңқырлар ғой. Осы шұңқырлар ғой енді. Сонда бұл кісілер бір шаруамен айналысқан ба, әлде осы не істеген? Ештеңемен айналысқан жоқ. Оларға нетіп атқан атқан, соттаған соттаған, Сибирьге жіберген Сибирьге жіберген. Осы жерден ит жеккенді айдаған екен. Иә. Өлгендердің мына жерде зират бар. Сонда барып көме берген. Сол жерде дейді бала шағаларымен, әйелдерімен, әке шешелерімен келген байларда болған дейді осы арнайы лагерде. Болған, болған. Жарқын ауылы керемет байдың мекені болған дейді. Сіз өзіңіз со Көшкенің ұрпағысыз ғой. Ұрпағымын, шүбересімін мен. Бұл кісінің мал мүлкі де тәркіленген бе? Тәркіленген. Бұл тура атамыз, Көшкі атамыз бай болған, осы маңайда белгілі бай болған, сол қарамалмен айналысқан. Қарамалмен айналысып, маңайдағы ярмаркаларда, Марьевкада ярмарка болған, Пресногорковкада стап дейді ярмарка болған, деде Звериниголовкада болған бағлан деген. Сондарға көп мал апарып сатып, енді байлығы содан болған. Бірнеше дүкені болған дейді е бұл кісінің. Бұл кісі осы жердегі лагерде отырған ба? Жоқ, отырған жоқ. Бұл кісінің жер аударды е? Бұл кісінің ол кісі өзі 17 жылы Көшке қайтып кеткен. Иә. Оның баласы Жақып дегенді ол ату жазасын бергесін қашып кеткен. Мен Россияда тудым, Қорған облысында. Сонда солай көшіп, қашып сол Россияда жүрдік. Сонау Нижний Тагилға дейін бардық. Ресейде ешкім сіздерді қудалаған жоқ е? Қудалаған жоқ. Қудалаған енді жөнді білмейді ғой бізді. Кім екенімізді әжеміз айтатын. Ол сені қорықпайды ғой ешкімнен де. Ешкім оны ұстап әкетпейді. Әжеңіз не туралы айтты? 1927 жылы Ковалевтің отряды Дмитриевке келіпті. Дмитрий Ковалевтің қызылдары. Солар маңайдағы байлардың бар ма деп сұрағанда айтыпты, Көшке бай соның баласы бар осында Жақып деген деп. Сосын ол үш аттыны жіберіпті. Барындарда ұстамаңдар, түкті демеңдер, барындарда ат ұстаңдар депті. Ковалев жатқан үйді, үйдің несі иесі Көшкенің тамыры екен. Ол несін өзінің жұмыскерін төте жолмен жіберіпті. Барып айт, сені ат ұстауға келатыр деп. Содан Жақып ана даяр тұрған парадпен қашат. Қашып Батурин деген жерге, онда құдалар, туыстар бар, соларға барып тығылады. Бала шағасымен? Жоқ, жалғыз өзі. Содан? Бала шағасын келіп Ақтөбеге айдайды.
осындай лагерге. Артынан барып, менің атам, тағы бір жолдастарымен барып, алтын беріп, нетіп алады, сатып алады, не дейді, семьясын. Содан Қорған облысына алып барады семьясын. Содан сол Қорған облысына, Түмен облысына бардық, Сверло облысына бардық, солай жүрдік 91 жылға дейін. 91 жылы Қазақстан егемендік алғасын, мен балаларды алып келдім. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер. Қазақстанда күштеп ұжымдастыру кезінде 1928-29 жылдары көптеген ірі байлар қасіретке ұшыраған болатын, бұлардың мал-мүлкі тәркіленіп, өздері итжеккенге айдалған. Сіздер өмір сүріп жатқан осы Жарқын ауылы сонау бір тарихқа куә десек артық айтпаймыз. Сіздің жерлестеріңіз осы бір өткен тарихқа, өткен ескерткіштерге қалай қарайды? Енді біздің ауылымызда әрине өткен оқиғалар жайлы көп мәліметтер бар, бірақ та оны үңіліп бізге зерттеу қажет. Ол біздің парызымыз. Енді осы ауыл болғалы мінекей пәлен жыл өтті, 1928 жылдан осы Жарқын ауылы құрылған дейді. Бұл ауылда көптеген рулар, Самай, Жолтай, Өтен, Вән, Қараменді деген рулар қосылып осы ауылды құрған екен. Сол енді сол 28 жылғы байларын шаруашылығын тәркілеу декреті шыққалы осы Жарқын ауылына да өзінің қасіретін тигізді. Соның бірі осы біздің Жарқын ауыл маңайындағы осы байларға арналған бай билерді болыс бастықтарын осы неге жаңағы лагерге қамау жұмыстарын жүргізген сол байлардың арасында кедей адамдар да тізімге ілігіп кеткендер болды. Енді үлкен күштердің айтуы бойынша сол келемеш және құбыжық құрылыста көптеген көрші ауылдардан, мысалы мына Балуан ауылы, Сөткөл ауылынан байларда келіп осы жерге қамаған екен. Бала шағасымен бұл адамдарға ешқандай көмек болған жоқ, ашығып, енді үлкен күштер айтатын да, сол лагердің қасынан жаңағы лагер жақтан ауылға дейін бала шағаның жылаған дыбысы естіледі, үлкен күштердің зарлап жылаған дыбыстар естіледі деп сондай бір мәліметтер айтып жүретінде. Енді осы сол құрылыс қазір енді жоқ қой, соның тек қана орындары ғана қалды. Бұл енді біздің болашақ жаңағы балаларымыз білу үшін рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша бұрынғы болған оқиғаларды қалпына келтіру деген сияқты сондай зерттеу жұмыстарын жүргізу керек деп ойлаймын. Кеңес одағына қалған жаман тарих, жалған тарих намамыз бойынша қазақтың байлары қазақты ежелден басқа ештеңені білмейді деген сөз. Ол жалған сөз. Қазақтың байлары сол қазақтың, әр қазақтың байы сол өз руының, өз елінің байтқанда бүгінгі тілмен айтсақ менеджер болған, елбасы болған, сол руының намысын қорғайтын сол байлар болған. Өйткені ол бір рудың байы, ол бүкіл ру өзінің туысы емес пе? Ол өзінің туысын, туыстарын, бір атадан тараған туыстарын ол қалай езеді?
ол буржуа емес, ол анам Европаның түсінік бойынша, олар байлар емес, а кедейлерді жүргені, ол өзінің туыстары, ол өзінің қызметкерлері, ол бүкіл рудың намысын ұстаған. Ал байлар дегеніміз, ол біздің тілмен айтқанда бүгін кәсіпкерлер, үлкен менеджерлер, корпорацияны басқарып отырған.